Қазақстанда тас дәуірінен бері тіршілік ететін жалғыз жануар болса, ол киік. Басына талай мәрте зобалаң туса да, осы мекенді тастап кетпеді. Ал қазір Ресей жаққа үдере қашты дегенді естіп жатырмыз. Киіктің кие сұрады дегенді білуші едік, ақбөкендерді атуға рұқсат берілгелі жер-жерде өліксі көбейді. Топалаң дегенде тап бұлай қырылмаған киік қазір қынадай жойылып барады. Саны күрт өсіп кетті, егінді де таптап жатыр, бау бақшаны тап бытшыт қылды, енді келіп жайылым жерді жайпап алды деп жар салып, ақыры осы жануардың обалына қалдық. Экология министрлігі ақбөкендердің санын реттейміз деп оңай шешім шығара салды, ал оның салдары осындай боларын ойлады ма екен? Етін комбинатқа тапсырамыз, терісін өңдейміз, мүйізін кәдеге жаратамыз деген ведомство енді не дер екен? Шаруаларға болсамыз деп, ен даланы қамсыз жортқан жануарды жер бетінен жоқ қылып жібермейміз бе? Халқымыз киікті киелаң деп қастерлеген. Ақбөкен көктемнің кеш туатын немесе қыстың боранда суық болатынын біледі. Мамыр айының 12-18 аралығында жер-жерде күн суытады. Ел арасында бұл уақытта Құралайдың салқыны деп атайды. Себебі бұл кезде киік лағын үргізеді. Халық арасында ақбөкенді атқан аңшы бақытсыздыққа ұшырайды деген сенім бар. Қазір адамның ашкөздігінен ажал құшып, кеселден қырылған сайын даланың еркесі тек Қазақ жері мен Моңғолияда ғана сақталған. Соңғы санақ бойынша елімізде ақбөкен саны 2 миллионнан асып жығылған. Атқамінерлер 300 мың құралай көзіні жоюды қолға алды. Етін комбинаттарға 315 теңгеден өткізеді. Мүйізінде пайдаға асырамыз деді. Жалпы киіктің санын басқару жөніндегі биологиялық негіздеме дайындалғанда басшылыққа екі тәсіл алынған. Біреуі қарау тәсілі, ол мынау торларды құрып ұстап сосын бауыздап неге мынау ет өңдейтін зауыттарға жеткізу. Екіншісі ату мәселесі түн ішінде. Біз бастамасында мынау қарал тәсілін бастадық. Бірақ осы соңғы екі аптада жаңбыр көбейді. Біз мысалға сол қарал тәсілін қолдануға біраз қиыншылықтар туындағасын сол биологиялық негіздемеде көрсетілген екінші тәсілді қолдануға шешім қабылдағанбыз. Бас ал десе шашалатын аңшылар жаппай қырып тастамай ма деген сұрақ көптің көкейінде тұр. Сарапшылар киікті ату мәселенің шешімі емес дейді. Если мы изымаем определенное количество животных. 1999 жылдары киікті аттық, бірақ бұл тиімсіз болды. Егер рұқсаты бар адам 100-ін ату керек болса, бірақ ол 300 не, 400 атса не болады? Біз оны бақылай алмаймыз. Ақбөкендер күрт азайып кетуі мүмкін. Менің ойымша ең тиімді шешім ол қоршау құру керек. Бұл процесс 1989 жылы практикада болған. Тиімді деп айта аламын. Киік кез келген шөпті жей бермейді. Ақселеу, жусан, құрақ секілді 81 өсімдікті ғана жейді. Бірақ санының көптігінен шаруалардың егістігін отап берекесін алған. 12 миллиард теңге көлемінде шығын келтірді. Киік қырудың алдында тұрғанда далалы жерлер жиі отқа оранатын. Бірақ биыл сайғақтың тұяғы тиген жерде өрт болыпты дегенді естімедік. Киіктің шыққандарын көрдіңдер ме? Сай саладан сасық желесуде. Сонша көп аңды атуын атып алып, етін сақтайтын орындарға жеткіз алмай бүлдіріп, шек қарнын далаға тастап кетіп жатыр. Бұның соңы жаппай малдың қырылуына, экологиялық апатқа кеп соғуы бек мүмкін. Сарапшылар киік санын реттеу жұмыстарының жүйесіз жүргізіліп жатқанын алаңдаулы. Олардың айтуынша, бұл істе ашықтық болуы тиіс. Бірақ мұндай жауапты сеніп тапсырылған мекемелердің жұмысына көңіл толмайды. Қоғам алаңдаулы. Дәл қазір сан реттеу қалай жүзеге асып жатқаны нақты белгісіз. Біздер жан жаққа ресми сауалдар жолдадық. Енді атып алған аңшылар ет комбинатына жеткізе алмай етін бұзып алып қоқысқа лақтыратқан деректер бар көрінеді. Оны ресми орган бүгін ауызша растады, бірақ жазбаша әлі жауап келген жоқ. Басында тормен аулаймыз деп айтты, бірақ іс жүзінде ол іске аспаған, бірақ іс жүзінде оның іске аспаған айтылып жатыр. Дәл қазір енді атып жатқан сияқты, қарумен тормен емес. Бір келі киік еті 1550 теңге. Қызыл кітап қанған жануардың етін қызылордалықтар ашық саудаға салды. Облыс орталығындағы ет дүкендерінен еркін сатып алуға болатыны әлеуметтік желілерде тарады. Дүкендерге киік ет терісімен әкелініп жатыр. Айтуларынша,
Ақбөкенді бүтін дейді келінепте сатып алуға болады. Жел қолданушылар арасында бұл видео қызу талқыға түсті. Сала мамандары мен құқық қорғау органдары бұл жайттың қаншалықты заңды екенін білу мақсатында тексеру жұмыстарын жүргізуді бастады. Жедел тергеу амалдары жүргізілуде, заңдылықтарына сәйкес. Негізі айта кететін болсақ, қазіргі таңда республика аумағында 4 облыста киіктердің санын реттеу үшін аулау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондықтан енді мәліметтерге сәйкес бұл киіктерді Қарағанды облысынан жаңағы ет өңдеу зауыттарынан жеткізілген. Қызылорда облысы көлемінде киіктерді атуға, аулауға, санын реттеуге рұқсаттар берілмейді. 2023 года. Автодорога Астана Қорғалжын. Ақмола облысында полиция қызметкерлері 40 киіктің еті тиелген көлікті тоқтатқан. Тексеріс барысында жүргізушінің Қорғалжын ауданы Сабында ауылында орналасқан Астана Агропродукт ет комбинатынан екені анықталды. Тасымалдаушы жүк құжаттардың түпнұсқаларын және Ақауцомпром мен Астана Агропродукты мекемелері арасында жасалған тауарды өткізу, жеткізу шарттарының электронды көшірмесін ұсынды. Сондай-ақ Ақмола облысының аумағында киіктердің популяциясын реттеу туралы номер 688-ші үкімет қаулысында бар анықталды. Сайын даланың сағымына сүңгіген ақбөкенді қазақтың киелі санауы жай емес. Лақтайтын уағында төлдерінің амандығы үшін күнді суытып, күйек болатын желтоқсанда қалың тұман түсіріп, жыртқыш біткен ін апанына тығылады. Оның өзі түсті ағысына деген табиғаттың сыйы іспетті. Қырылуға шақ қалған жануарды енді басын көбейттік пе деп жүргенде, безбүйрек браконьерлер мен ашкөз аңшылардың кесірінен санын еселеп азайта алмасақ игі. Осы уақытқа дейін киікті қорғаймын деп талай маман мерт болды, атамын деп талай аңшы сотталды. Киікті атуға берілген рұқсат оларға жасалған қиянат емес пе? Түсінде Торалбек, Еркін Карин, Сараптаймыз.